Kıstın kamın jaz oyla. Däl ösü dastur boyunca ömür süretin elimiz kıskı maldın jemşöbün jaz aylarında jinay bastaydı. Jazdın bel ortasında biletindirinşi en joğarı ava rayı temperaturası tirkeledi. Ol öz kezeginde dayın turgan kurgak şöpte bir mezette tutandırıp jiberuü әбден мүмкін. Шөп от үшін ең оңай олжа. Қып-қызыл еңбекпен келген жемшөп қызыл отқа оранбасын десеңіз не істеу керек? Кең далаға еккен егініңізді қауіпсіз тасымалдау мен сақтау жолдары қандай? Отпен ойнап, опық жемеудің жолын өмірді құтқар бағдарламасының бүгінгі шығарылымында айтамыз. Шабындық маусымы басталғанда жем-шөпті дұрыс шауып, оларды жинау ғана емес, дұрыс сақтау да маңызды. Себебі шөп от үшін ең оңай олжа. Өрт қаупі бар кезеңде ең кішкентай ұшқын қысқа уақыт ішінде өрескел жемді жоюға қабілетті өртті тудыруы мүмкін. Ал одан әрі бақылаусыз таралып, орман алқаптарын жояды, елді мекендерге жақындап, тұрғын үйлер мен шаруашылық имараттарына да қауіп төндіруі мүмкін. Жалпы Наурыз айынан Қарашаға дейін жылдың 9 айында Қазақстанда табиғи өрт қаупі сақталады. Еліміздің көптеген өңірлеріндегідей Алматы облысында да күн жылуымен бірге өрт қаупі жоғары кезең басталады. Биылдың өзінде Балқаш өңірінде 2000 гектардан астам аумақты шарпыған өрт оқиғалары тіркелді. Құрғақ шөптің тұтануынан басталған өрт тегісті алқапқа жайылды. 2022 жылдың қорытындысы бойынша Алматы облысында 23 даладағы табиғи өрт шығу жағдайлары тіркелген. Ол жалпы көлемінде 13 мыңнан астам гектар жерге жайылды. Оларды сөндіруге төтенше жағдайлар департаментінің өртке қарсы жеке құрамы жұмыс істейді. Көп жағдайда дала алқаптарындағы шөптің өртенуі күннің қатты суынан, адамдардың өрт қауіпсіздік ережелерін сақтамауы себебінен және қалдырылған қоқыстардың жануынан болады. Себебі жаз мезгілінде, яғни шөп шабу маусымында кез келген қателіктің үлкен салдары болуы мүмкін. Заңды білмеу, не қауіпсіздік ережесін білмеу жауапкершіліктен босатпайды. Сондықтан әрі қара малыңыз жемсіз қалмасын десеңіз, егініңіз еш кедергісіз өссін десеңіз, келесі ережелерді қатаң ұстануыңыз қажет. Естеріңізде болсын, аула алдындағы құрылыстарға дейін кемінде 15 метр қашықтықта болуы қажет. Көрсетілген қашықтықта ірі жемшөптерді жинау мүмкін болмаған кезде, жинау орнын кемінде 500 литр су бар қосымша ыдыспен қамтамасыз еткен жағдайда қашықтық 5 метрге дейін қысқартылады. Қоралар мен басқа да шаруашылық құрылыстарының шатырларына жинауға, электр жеткізу желілерінің астына жинауға, учаскенің сыртқы қоршауынан кемінде 3 метр қашықтықта жинауға, көшелерде, жолдарда, аулалық учаскелерден тыс шөп шошақтарын, шөмелерді, майяларды, сабан мен басқа да ірі жемшөптерді орналастыруға жол бермеңіздер. Шөп жинауға және тасымалдауға арналған техника немесе автомобильдер өртке қарсы құралдармен жабдықталуы тиіс. Атап айтқанда, өрт сөндіргіш, екі күрек, бір шелек және құм жәшігі немесе су ыдысы болуы керек. Ірі жем шөптерді жинау биіктігі жер деңгейінен 4 метрден аспайтындай етіп орындалуы қажет. Отпен жұмыс істегенде ойланбай жауапсыз қарауға жол бермеңіздер. Қандай жағдай болса да ашық отты пайдалана отырып, шөп қоймаларының және далада құрғақ шөп алаңында жұмыс істеуге болмайды. Дала аумағында жану қаупін жіті қадағаламау қауіпті. Республика бойынша Алматы облысы ірі қара мал және құс өсіру бойынша бірінші орында тұр, ал қой мен ешкі өсіру бойынша екінші орындалады. Шабындық кезінде орта есеппен 200 мың тоннадан астам жем, шөп және сабан дайындалады. Олар фермалардағы малдың қысқы азығын қамтамасыз ететін ірі жем шөптің негізгі бөлігін құрайды. Егін мен шөп жинау науқаны басталғанда
Ауыл шаруашылығы кәсіпорындары құтқарушылардың ерекше бақылауында болады. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері жинау техникасының дайындығына тұрақты түрде мониторинг жүргізіп, өрт қауіпсіздік ережесін сақтауға жіті назар аударады. Төтенше жағдайлар департаменті жыл сайын ірі жемшөп дайындау кезінде өрттің алдын алу бойынша ауқымды шаралар ұйымдастырады. Осы мақсатта мал шаруашылығы орындары мен ферма жұмысшыларына түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, арнайы рейдтер өткізеді. Осы кезеңде Алматы облысы төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері рейд жүргізу барысында ірі жемшөп жинау орындарында өрт қауіпсіздік қағидалары бойынша 27 құқық бұзушылық іс анықталды. Жауапты адамдарға әкімшілік айыппұл салынды. Тұрғындардың және кәсіп иелерінің тағы бірін есіне саламыз. Қалдықтарды жинап, қою немесе жағу кезінде атмосфералық ауаны қорғау және өрт қауіпсіздігін жөніндегі талаптарды сақтамаған жағдайда Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 336 бабы бойынша жеке тұлғаларға 20, лауазымды адамдарға 50, шағын кәсіпкерлік субъектілеріне немесе коммерциялық емес ұйымдарға 200, орта кәсіпкерлік субъектілеріне 300, ірі кәсіпкерлік субъектілеріне 500 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салуға алып келеді. Шөп пен сабан малдың негізгі астығы. Сонымен қатар ол өте жаңғыш материал болып табылады. Ал біздің облысымыз еліміздің оңтүстік бөлігінде орналасқандықтан климаты қуаңшылық, ыстық және қатты жел соғатын аймақ. Ал ол өз кезегінде дайындалған жем шөптің өртенуінің табиғи себебі болуы да мүмкін. Десе де өкінішке орай шабындық пен ірі жем шөпті сақтау орындарында өрттің шығуына әсер ететін негізгі фактор адамның немқұрайлығы. Шаруа қожалықтарының басшылары мен мамандарына ескерту. Өрт көбінесе трактор, комбайн, ауыр жүк көлігі мен автомобильдердің газ мұржасынан шығатын ұшқыннан пайда болады. Сондай-ақ, темекі қалдығы мен жұмысшылар жасайтын уақытша тамақ дайындау ошағын қараусыз қалдырған жағдайда өрт шығады. Сондықтан аталған іс-әрекеттер құрғақ шөптің маңайынан алшақ жерде орындалуы тиіс. Ыстық құрғақ ауа райы ауыл шаруашылығы техникасының жанар жағармай материалдарын пайдалану кезінде өрттің қауіпті жағдайын туғызады. Дала жағдайында өртті абайсыз пайдалану немесе ауыл шаруашылығы техникасының өртке қарсы жай күйі жөніндегі талаптар орындалмаса, шабындық пен шөп сақтау орындарындағы өрттің шығуына негізгі себеп болады. Статистикалық мәліметтерге сүйенетін болсақ, жыл сайын жем шөп дайындау науқаны кезінде өрттің шығуының себебі жауап тұлғалардың өрт қауіпсіздігі ережелерінің талаптарын дұрыс орындамауынан пайда болады. Сол себепті аталған ережелерді бірге талқылайық. Бұл ережелер жем шөп жинау және тасымалдау техникасын дайындау кезеңінен басталады. Шөп шабатын орынға ірі жем шөптерді дайындау мен тасымалдауға алғашқы өрт сөндіру құралдарымен қамтамасыз етілген, отын өткізетін және электрмен жабдықталған жүйесі мұқият тексерілген техника жіберіледі. Ауыл шаруашылығы машиналарындағы электр желісінің сымдары сенімді оралғаны және үйкелуден, механикалық зақымданудан қорғалуы тиіс. Пайдаланылған газдың көмегімен қозғалтқыштың радиаторын шөп немесе сабаннан алыс жерде тазарту керек. Шанаққа шөп тиюі кезінде көлік құралының қозғалтқышын сөндіру керек. Қоймадан шығарда автомобильдің тұрған жерін тексеріп, шашылған шөп немесе сабанды жинағаннан кейін ғана жүруге рұқсат етіледі. Тракторлардың өздігінен жүретін шассилер мен автомобильдердің капотсыз немесе капоттары ашық күйінде жұмыс істеуге тыйым салынады. Қазіргі уақытта 2023 жылдың өрт қауіпті кезеңінде туындауы мүмкін өрттерді жылдам сөндіру үшін егін орағына қатынасатын автокөліктер мен техникалар алғашқы өрт сөндіру құралдарымен жабдықталуы қажет. Тракторлар, комбайндар және автокөліктер егін орағында жұмыс істеуге мұқият дайындау керек. Ең біріншіден коллекторлар қызып кетпеу және сөндіргіштерде шоқ қалдырмау үшін қоректендіру және тұтану жүйесін дұрыстау керек. Екіншіден жанар май мен майларды беру жүйелерінің құбырлары және ыдыстары жарамды болуы керек.
Жұмыс басталғанға дейін барлық басшылар шабындықтағы әрбір қызметкерге өртке қарсы нұсқаулық жүргізуі керек. Сондай-ақ, өртке қарсы құрал саймандар мен өрт сөндіру құралдарымен қажет болған жағдайда дереу пайдалану мүмкіндігін қамтамасыз етуі тиіс. Жемшөп сақтау қоймаларындағы қауіпсіздікті де ескерген жөн. Дайын жемді сақтау шарты аса маңызды емес, алайда шөпті дұрыс сақтау өте маңызды. Шөп бос күйінде, түктелген күйінде, оралған түрде, бастырма астында жиналуы мүмкін. Шөпті мал фермаларына жақын жерде, су тимейтін шатыр астында немесе арнайы жабдықталған шөп қоймаларында сақтаған дұрыс. Ол тиісінше жануарларға жем жеткізу үшін еңбек пен техникалық құралдардың жұмысын жеңілдетеді және сақтау кезінде қоректік заттардың жоғалуын азайтады. Шөп сабан жинау орындарында, сондай-ақ құрғақ ыстық ауа райында жем дайында орындарында өрт пайда болудың қаупі артады. Жануды болдырмау үшін мал қоралар мен ғимарат тардан өртке қарсы аралықтарды ескере отырып орналастыру керек. Шөпті қоюдың талаптары келесідей. Отаулар мен маялардан құрылыстарға дейін ара қашықтығы кемінде 50 метр. Жолдардан ара қашықтық кемінде 20 метр. Электр тарату желілерінен ара қашықтық кемінде 15 метр. Жеке тұрған отаулар арасындағы қашықтық кемінде 20 метр. Түтін шығатын құбырлардан қашықтық кемінде 15 метр. Жылыту пештер мен қазандықтардың, сондай-ақ электр желілері мен жаяу жүргінші жолдарының қашықтығында ескеру қажет. Ірі жем шөп қорын бөгде адамдардың еркін баруын болдырмайтын, қоршалған, күзетілетін аймақта орналастыру керек. Адамдар жүретін және көлік өтетін жерлерден алысырақ орналастыру керек. Әуе электр тарату желілеріне дейінгі қауіпсіз қашықтықты ескеру керек. Шөпті мүмкіндігінше жанбайтын материалдармен жабу керек. Алғаш құрылыстарға және қасында тұрған отаулар мен маяларға дейінгі өртке қарсы қашықтықтарды қамту керек. Шөп үйі орындарының маңында өртті сөндіруге су қорын және қол жетерлік жерде өрт сөндіру құралдарын қамтуы және ұзындығы отаудың периметрін қамтып жететіндей есеппен мүмкіндігінше су құбырын немесе суару шлангысын жүргізу қажет. Шөп өте тез жанады және өртті байқаған сәттің бірінші минуттарынан бастап сөндіруді ұйымдастыру керек. Шөпті өрт қауіпті мерзім аяқталған соң әкелген абзал. Қандай жағдай болмасын, ашық отты қолдана отырып, шөп қоймаларының жанында жұмыс істеуге болмайды. Қойма аумағында кез келген көлік құралдарының тұруына және оны жөндеуге тыйым салынады. Шөп қоймаларының ішінде жарықтандыру желілерін жүргізуге болмайды. Әрине, темекі шегуге, от тұтандыруға болмайды. Қоймалардың аумағы өрт сөндіру мақсатында су қорымен қамтамасыз етіліп, құрғақ шөптер мен қоқыстардан тазартылуы және кемінде 4 метр жолақпен қазылуы тиіс. Шөп шабу кезінде өрт қауіпсіздік ережесін сақтамаған жағдайда тілсіз жау шабын алқабын өртеп қана қоймай, үлкен трагедиялық жағдайға да әкелуі мүмкін. Көбінесе ауыл шаруашылығы қызметкерлерінің кінәсінен орман, дала өрттері пайда болып, соның салдарынан астық алқаптары да отқа оранып жатады. Далалық жерлерден мұнай өнімдерін сақтауда да мұқият болу керек. Арнайы алаңдар ұйымдастырылып, құрғақ шөптен жанғыш қоқыстың сыртынан кемінде ені 4 метр арақашықтығы жерді жырту керек. Сонымен қатар мұнай алаңдар шөп пен сабан маяларынан, астық алқаларынан 100 метр қашықтықта болуы қажет. Жанар жағармайды арнайы маман құюы тиіс және құйғанда қозғалтқышты өшіруі міндетті. Түнгі уақытта машинаға жанармай құюға тыйым салынады. Жиын терін жұмыстары кезінде алынған кез келген қоқыс пен қалдықтарды, егістіктерді жағуға, шөптерді өртеуге қатаң тыйым салынады. Көпшілік тәжірибе көрсеткендей, шөптің жануының себебі балалардың отпен ойнауынан шығады. Ойын баласынан назар аудару керек. Сондай-ақ оларға өрт қауіпсіздігінің ережелерін және отпен ойнаудың ықтимал салдарын алдын ала түсіндіру маңызды.
Сонымен, құрметті шөп дайындаушылар, айтылған ақыл кеңестерді ұстаныңыздар. Өз еңбектеріңіз бен материалдық құралдарыңызды сақтаңыздар. Шөп өрт қауіпті материал екенін есте сақтаған жөн. Кездейсоқ адамдар мен қаскүнемдерге еңбектеріңіздің жемісін жоюға мүмкіндік бер. Өрт болған жағдайда 101 немесе 112 телефонына қоңырау шалыңыз. Құтқарушылар әр кез көмекке дайын. Өзіңізді, жақындарыңызды және мүлкіңізді өрттен сақтаңыз. Өмірді құтқар бағдарламасының келесі шығарылымында көріскенше.